Қымбатты бірінші сынып оқушылары, математика еліне қош келдіңдер. Бүгінгі сабақта сендерді көп деген жаңалықтар күтіп тұр. Бәріміз зейінімізді экранға аударайық. Бүгінгі сабақта әріпті өрнектерді салыстыруды үйренесіңдер. Ал, балалар, сабағымызды бастамас бұрын мен сендерге ертегі оқып берейін. Мұқият тыңдаңдар. Ертеде әріптер мен сандар ренжісіп қалыпты. Олар үнемі айтысып жүреді екен. Біз болмасақ санау, қосу, азайту болмас еді, деп мақтанады сандар. Ал әріптер болса, біз болмасақ жазу, оқу болмас еді, деп таласады. Бір күні үш саны мен зы әрпі бірін-бірі көріп таң қалады. Қалай ойлайсындар, олар неге таң қалды? Дұрыс, олар бір-біріне ұқсайды. Сол күннен бастап олар дос болып кетеді. Содан соң басқалары да достасады. Бәрі бірігіп төрттік мысал деген ойынды ойлап тауыпты. Ендеше, біз де сол ойынды ойнайық. Бесік сөзінде екі дауысты, үш дауыссыз, барлығы бес дыбыс бар. Демек, сөздегі дауысты және дауыссыз дыбыстарды санау арқылы өрнек құрастыруға болады. Осындай тек қана сандар мен арифметикалық амалдардан құрастырылған өрнекті санды өрнек деп атайды. Осыдан кейін әріптер де сандар да араласып жүретін болыпты. Ал құрамында әріп те сан да болатын өрнекті әріпті өрнектер деп атайды. Ендеше балалар осы әріпті өрнектерді салыстыруды үйренеміз. Экранға назар аударайық. Суретке қарап өрнек құрастырайықшы. Белгісіз X саны мен 7 санының қосындысы және белгісіз X саны мен 8 санының қосындысы. Енді бұл өрнектерге не ортақ? Дұрыс, олар қосу амалына берілген. Барлығында бір әріп бар. Өрнектердің айырмашылығы неде? Дұрыс айтасыңдар, олардың санында. Балалар, мондай өрнектерді есептемей-ақ салыстыруға болады. Әріптері бірдей. Екі өрнекті белгілі қосылғышы бойынша салыстыруға болады. Белгісіз X саны мен 7 санының қосындысы және белгісіз X саны мен 8 санының қосындысына қарағанда кем. Өткені 7 саны 8 санынан кем. Қосуға берілген әріптері бірдей екі өрнектің қайсысының қосылғышы артық болса, сол өрнек артық болады. Естеріңде сақтаңдар. Бұл тек қосу амалы кезінде ғана осылай есептемей салыстыруға болады. Егер өрнектердегі әріптердің орнына екі санын қойып есептесек те, өрнектің оң жағының артық екенін байқауға болады. Себебі 9 саны 10 санынан кем. Енді егер қалтадағы бір кәмпитті екінші қалтаға ауыстырған кезде қандай жаңа өрнектер алуға болады? Жарайсыңдар, белгісіз X саны мен 6 санының қосындысы және белгісіз X саны мен 9 санының қосындысы. Өте жақсы. Енді сол өрнектерді жазып салыстырыңдар.
Белгісіз x саны мен 6 санының қосындысы белгісіз x саны мен 9 санының қосындысынан кем. Себебі 6 саны 9 санынан кем. Жарайсыңдар балалар. Енді барлығымыз назарымызды келесі тапсырмаға аударайық. Сурет бойынша әріпті өрнектер құрастырып, оларды салыстырайық. Қарындаштардың ұзындығы белгілі ме? Ендеше, сол қарындаштардың ұзындығы бойынша өрнектер құрып, олардың ұзындығын салыстырайық. Бірінші қарындаштың ұзындығы белгісіз x саны мен 4 санының қосындысына тең. Ал екінші қарындаштың ұзындығы белгісіз x саны мен 5 санының қосындысына тең. Ал салыстырып қалай жазамыз? Өте дұрыс. Белгісіз x саны мен 4 санының қосындысы белгісіз x саны мен 4 санының қосындысынан кем. Мінекей, осылайша оқулықтарыңдағы келесі суреттер бойынша өз беттеріңше әріпті өрнектер құрастырып, оларды салыстырып, дәптерге жазыңдаршы. Жауаптарыңды тексеріп алыңдар. Белгісіз x саны мен 3 санының қосындысы 1 саны мен белгісіз x санының қосындысынан артық. Белгісіз x саны мен 3 санының қосындысы белгісіз x саны мен 7 санының қосындысынан кем. Сонымен қорытындылай келсек, әріптері бірдей екі өрнекті қосқанда қайсысының қосылғышы үлкен болса, сол өрнек артық болады. Мінекей, балалар, баяғы әріптер мен сандар осылай дос болып жүреді. Алайда әріпті өрнектер айтады. Сонда біздің шешімімізді тауып барып, салыстыра алмаймыз ғой, деп қайғырыпты. Балалар, біз осындай әріпі бар өрнектердің мәнін тауып алып, салыстыра аламыз ба? Жоқ, дұрыс айтасыңдар, салыстыра алмаймыз. Мінекей осындай кезде әріптердің достары сандар көмекке келеді. Ал, енді балалар шешімін тауып салыстыра аламыз ба? Дұрыс айтасыңдар, шешімін тауып алып салыстыра аламыз. Тексеріп алайық. 3 саны мен 0-дің айырмасы 4 саны мен 0-дің айырмасынан кем. 3 саны мен 1 санының айырмасы 4 саны мен 1 санының айырмасынан кем. 3 саны мен 2 санының айырмасы 4 саны мен 2 санының айырмасынан кем. 3 саны мен 3 санының айырмасы 4 саны мен 3 санының айырмасынан кем. Енді алған білімімізді қорытындылау мақсатында сабақ барысындағы ертегіні кім жақсы тыңдап, түсініп алғанын 7 сұрақ аясында тексеріп көрейікші. Кім сұрақтарға дұрыс жауап береді екен? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы не екен? Дұрыс, әріпті өрнектерді салыстыру. Тек қана саннан тұратын өрнектерді қалай атаймыз? Санды өрнек деп атаймыз. Өте жақсы. Ал әріптері араласқан өрнектер қалай аталады? Әріпті өрнектер деп аталады. Дұрыс айтасыңдар. Балалар, бүгін біздер нелерді салыстырдық? Әріпті өрнектерді. Ал әріпті өрнектерді қосу кезінде қалай салыстырады екенбіз? Әріптер
әдістері бірдей екі өрнекті қосқанда, қайсысының қосылғышы үлкен болса, сол өрнек артық болады. Ал азайту кезінде де осы әдіспен салыстыруға бола ма? Жоқ, болмайды. Ал азайту кезінде қалай салыстырамыз? Әріптің мәнін қойып, есептеп алып барып салыстырамыз. Жарайсыңдар, бүгінгі тақырыпты жақсы меңгердіңдер деп ойлаймын. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Қош, сау болыңдар, балалар!